Квазимемлекеттік сектордағы құжат айналымында мемлекеттік тілдің үлесі артып келеді. Тіл саясаты комитетінің мәліметінше кейінгі уақытта өсім бар. Мәселен, биылғы жылдың 1-90-да тіл қолданысы 73%-ға еңсерді. Толығырақ Нұрқанат Қанапия баяндайды. Тіл саясаты комитеті құжат айналымындағы мемлекеттік тілдің қолданысына тұрақты түрде мониторинг жасайды. Жыл басынан бері 34 мемлекеттік, 20 жергілікті атқарушы орган, 22 ұлттық компания қамтылды. Былтыр қазақ тілінің үлесі небәрі 36% болса, биылғы жылдың 1-90-да 73%-ді көрсетті. Көп компанияларда, мысалы, шығыс құжаттарының леспе хаттарына сопроводительное письмо деп айтамыз ғой орысша. Сонысын қазақша жазады да, ал оған тіркелетін қосымшаларды орысша тіркейді. Бұл толыққанды мемлекеттік тілдегі құжат болып саналмайды. Сол себепті біз қазір ұлттық компанияларға бүгінгі жиналысымызда да семинарымызда айтып отырмыз, мемлекеттік тілдегі құжат толығымен оның леспе хаты да оған тіркелетін қосымшалар да барлығы жаңағы мемлекеттік тілде болу керек. Кигок компаниясы рейтингті қарышты қадам жасады. Компанияда ай сайын мониторинг жасалады. Нәтижесінде құжат айналымындағы мемлекеттік тілдің үлесі 85% межеледі. Сондай ақ кәсіпорын қызметкерлері мемлекеттік тіл курстарына тұрақты қатысады. Былтыр 178 қызметкер қазақ тілін меңгерді, ал биыл 515 қызметкерді оқыту жоспарда тұр. Да мемлекеттік тіліміз, яғни қазақ тілінің мәртебесін жоғары көтерудегі басшылықтың көзқарасы өте ерекше, яғни басшылардың көбісі кейбір өндірістік техникалық кеңестерден бөлегін жиналыстарды, басқосуларды қазақ тілінде өткізуге тырысамыз. Сонымен қатар компания мемлекеттік тілді іс жүргізу әдістемелік құралын әзірледі. 5000-нан астам техникалық терминдер сөздігін құрастырды. Алдағы уақытта қазақ тілі аясын кеңейтуге күш салмақ. Нұрқанат Қанапия, Асхат Қарақойшиев, хабар 24.